Көпшіліктеріңіз өмірлеріңізде бред болсын, фастфуд өнімдерінің дәмін татып көрген боларсыздар. Біреулер фри картобын, біреулер чизбургер, гамбургерді ұнатады. Олардың ең басты артықшылығы тағамдардың жылдам даярлануы және бағасының қолжетімділігі. Фастфуд индустриясы осыдан 100 жыл бұрын Америкада пайда болды. Дәл сол жерде ең алғаш болып бургерлерді небәрі 5 центке сатқан White Castle компаниясы құрылады. Клиенттерді тағамдардың арзандығы мен әсемдігі өзіне тартты. Уақыт өте компания ұлғая түсіп, жыл сайын мәзіріне түрлі тағамдарды қосып отырды. Кейіннен олардың бәсекелестері пайда болды. Солардың бірі барлығыңызға белгілі KFC. KFC ақштағы байырғы фастфуд мейрамханалар желілерінің бірі. Бұл компания бәріне ең дәмді қуырылған балапандарымен танымал. Оның тарихы өте қызық. Компанияны құрған адам полковник Харлан Сандерс тек 70 жасында ғана миллионер атанған. Таңғаларлық жайт. Ол кісіні жол болғыш адам деп айту өте қиын. Өмірінде көп қиындықтарды көрген ол еш мойымай алға ұмтыла берген. Бәрін басынан бастасақ. Харлан Сандерс 1890 жылы 9 қыркүйекте Индиана штатында дүниеге келген. Сандерс 5 жаста болғанда оның әкесі көз жұмып, анасы бірнеше жұмысқа орналасып 4 адамнан тұратын отбасыны бір өзі асырады. Анасы үйде болмағанда Харланд 2 кішкентай бауырына қарайлады. Небәрі 6 жасында тамақ даярлауды үйреніп алды. Бала кезден ол сабағын жақсы оқып, құрдастарының арасында тапқырлығымен және алғырлығымен ерекшеленген. Алайда әкесінің өлімі бәрін өзгертті. 1902 жылы ол 7 сынып оқыған кезінде мектептен шығарылады. Оған себеп Харландтың отбасында қалғысы келмеуі еді. Анасы екінші рет тұрмысқа шыққанда ол үйден кетуге шешім қабылдады. Өйткені өгей әкесі оны үнемі ұратын. 13 жасқа тола салып, анасынан рұқсат алып, арқасына сөмкесін асынып, Харланд Нью-Олбанидегі көкесіне тартып отырады. Кубада сол мезетте Америка басқыншылығына қарсы толқулар өтіп жатқан. Сол себепті ақш әскері департаменті аралдағы басқыншы әскерді толықтыру үшін еріктілерді жинады. Жалпы енді қалай өмір сүру керектігін білмеген біздің сабазымыз 1906 жылы ақш еріктілер әскерінің қатарын толықтырады. Харланд әскерде қызмет еткен мерзімінде өзінің уақытының көп бөлігін тыл жұмыстарын жасаумен өткізген. Өз автобиографиясында сол кездері ат қораларда аттың қиын тазалағанын айтып өткен. Харланд демобилизациядан кейін Жаңа Орлеан портына жетіп, одан әрі бірінші кездескен тауар пойызына мініп, Миссуридегі Сент-Луиске жетіп алады. Өзінің ашық мінезінің арқасында бірнеше жұмысқа орналасып та үлгереді. Небәрі 22 жасында жас жігіт мамандықтың 4 түрін өзгертеді. Бірде ұста көмекшісі, бірде темір жол рельсі составын жуушы, бірде Теннесси штатындағы өрт сөндіру бөлігінің отшағары, бірде сақтандыру агенті, бірде фермер, бірде шахтер болып жұмыс істеді. Сол уақыттарда оның басына өз жеке бизнесін ашу идеясы келеді. Десе де тек 1930 жылы жасы 40-қа жеткенде ғана ақштағы 25-ші тасжолдағы Shell жағын жанармай құю станциясын жалға алуға шамасы жетті. Жанармай құю станциясын кішігірім асханаға өзгертіп, өз күшімен 6 адамға арналған орын, бұрышқа шағын ас бөлме жасады. Мәзірге стейк және ветчина енді. Оның дәмханасы автокөлік жүргізушілері арасында сұранысқа ие бола бастады. Өйткені 25-ші тасжолдағы дәмхана орналасқан жолда бұрында бірнеше шақырым аралықта ешбір тамақтанатын орын болмаған. Сол себепті Харланд бұл жағдайды дер кезінде пайдаланды. Дәмхана қарапайым әрі кішігірмеді. Дегенмен барлығы содан басталды. Біраз қаражат жинағаннан кейін 1934 жылы Харланд тағы бір бұл жолы үлкенірек автостанцияны сатып алады. Жаңа орынның мәзірі де ерекше болатын. Оған тек қуырылған тауықтан әзірленген тағамдар енді. Барлық тағамды ол өзі дайындады және өзінің жеке рецептілерін қолданып, көптеген тұрақты клиенттерді өзіне тартты. Десе де Харландтың бұған көңіл толмады. Ол ақштағы әлі ешкім жасап көрмеген дүниені жасағысы келді. Келіп қалған жасына қарамастан, ол қонақ үй шаруашылығы мектебінде оқуға шешім қабылдап, оны үздік тәмамдайды. Жинап терген білімін пайдаланып, өзінің дәмханаларын одан әрі жетілдіре түсіп, мәзірін де өзгертеді. Көп замай Кентуккидегі ең дәмді қуырылған тауық жайлы сыбыс ақштың бірнеше штатына тарап кетті. 1936 жылы Сандерске губернатор Лубел Фуин Кентукки полковнигі деген атақты береді. Сол жылы ол дәмханасын 142 орынға дейін кеңейтіп, аймақтағы ең танымал тамақтану орны етті. Дәл сол жылы Сандерс жол бойындағы мотельдердің бірін сатып алып, атауын Сандерстің ауласы және кафесі деп өзгертті.
Әуелде Сандерс тағамдарды кәдімгі темір табада әзірлеп жүрді. Ол кем дегенде 30 минут уақыт алады. Әрине, Сандерстің бұған көңіл толмады. 1939 жылы Сандерс тағамды скороваркада дайындауға шешім қабылдайды. Скороварка ол кезде тек көкөніс пісіруге қолданылатын. Жаңа тәсілмен әзірленген тауықтар жылдам даярланып қана қоймай, өзінің дәмінде сақтап қалды. 1950 жылы Харланд губернатордан екінші рет Кентукки полковнигі деген атақты алады. Дәл сол кезден бастап Харланд бәрімізге белгілі ақ костюммен көпшілік алдына шыға бастайды. Харландтың негізгі клиенттері автомобилисттер болатын. Тасым енді өрге домалады ма дегенде, жаңадан салынатын автомагистральдің жоспары жергілікті газетте жарияланады. Жаңа жоспар бойынша автомагистраль Харландтың дәмханалары орналасқан жолда айналып салынатын болып шешіледі. Яғни бір мезетте оның осы күнге дейін жасаған барлық еңбегі зая кететін еді. Харланд демеушілер іздеуге кіріседі. Тек 2 жыл өткеннен кейін ғана өзінің дәмханаларын Пит Харменге сатады. Хармен KFC атауын ойлап тапты. Сандерстің қуырылған тауықтарының арқасында компанияның табысы бір жылда бірнеше есеге ұлғаяды. Дәл осы Хармен бәрімізге белгілі кішкентай шелекшелерді ұсынуды ойлап тапқан. 1957 жылы ол клиенттерге кішкене шелекшелермен тамақ салып ұсынды. Бір шелекшеде 14 тауық сирағы, 5 тоқаш және соус болды. Мұның барлығы небәрі $3,5 тұратын еді. 1960 жылдары KFC брендімен 200-ге жуық мейрамхана жұмыс істеген. Сандерс әбден қартайып, өзінің компаниясын $2 миллион сатып, компания оны тағамдардың сапасын қадағалаушы ретінде қалдырды. Онымен қоса оның өмірінің соңына дейін зейнетақы тағайындады. Сандерс 1980 жылы 16 желтоқсанда 90 жасында өкпе қабынуынан қайтыс болып, өзінің ақ костюмімен жерленді.